Ассаламу алейкум, қазақ елі, қазақ жері, қазақтың намысы мықты, ұлты рухы жоғары, ұл-қыздары. Елімізді, жерімізді қорғайтын ер азаматтарымыз. Бұл қазіргі таңдағы биліктен Макс Бақаев бауырымызды бостандық талап етемін. Макс Бақаев бауырымызға. Ол кісі жер үшін, ел үшін қазір жазықсыз қамалып отыр. Жазықсыз. Жалған айыптармен қамалып отыр. Ел үшін, жер үшін. Құрметті қазақ халқы, кішкене қараңыздар, ойланыңыздар. Осы сіздердің, осы елімізде жер басып жүргендеріңіз, осындай Макс Бақаевтай бауырымыздың арқасы. 2016 жылы бәріңізге белгілі, 2016 жылы жерді Қытайға сатпақшы болған, арендаға бермекші болған, соған қарсы шыққан кісілер осы мына Макс Бақаев. Оған қосанды талап етіп шықты мен. Жоғарда отырған президент Тоқаев мырза осы президенттікті қабылдаған кезіңізде ант берген болатынсыз. Халқыма, еліме бостандық беремін. Свобода словом, сөз бостандығын беремін. Әркім өз ойын ашық айтады деп айтқан боласыз. Оған ант берген боласыз. О, ант берген адам антын орындамаса, ол адамды қарғысатқан болады. Алланың қарғысынан қорқыңыздар еш болмаса. Макс Бақаев бауырымызға бостандық талап етемін. Макс Бақаев бауырымызға. Уағалейкум ассалям. Макс Бақаев бауырымызға бостандық талап етемін. Сосын мен сөз бостандығын шектемеуді талап етемін. Сөз бостандығын шектемеңіздер. Сөз конституциялық сөз аяқтасын, аяқтасын. Жігіттер айтсын. Сөз конституциялық аяқтасын, сөзін аяқтасын. Айтып алайын мен кейін бөлесіп. Жоқ, мен сізді ашқа тағып алғансыз, мынадай форма киіп алғансыз. Кімсіз сіз? Жоқ, сізді түсіндіңіз. Жоқ, кімсіз? Сізге түсіндім. Қаяқымды келді. Сіз кімсіз мысалы үшін? Қаны қалаған. Қаны құжатыңыз бар ма? Тастысын көрдім. Жоқ, олар сен көрдіңіз бар ма? Құжатыңыз бар ма? Қаны құжат, печаты қайда мынаның? Мынаны мен қазір мен де жасап беремін мынаны. Мен сізді таныстырып жатырмын. Кім? Не алды біз ғой? Кімді де біреуді таныстырыңыздар, айтыңыздаршы маған. Қаланың әкімі ма? Жаңадан келген? Қалай ол? Құрметті азаматтар, пикеттер немесе жиналыс осында өткізілді. 78 бабына сәйкес кейін сөйлесіз. Ашқым шешіп берейікші. Міне мен шешейін. Есімің кім? Шешейін. Ашқым шешіп қазақ тұр, давай сөйлесін. Ал тыңдап отырсаңдар. Сен акиматта істейсің, иә? Сол үшін сені жібердім міндетті. Берге бір пәлен деп атпай жоқ. Бізді түсіндіру. Мақұл. Ертең сен акиматтан жұмыстан кетесің. Бұл адам көп та істейікші та. Сонда осылай келесің ба тағы? Жоқ. Жұмыс бабымен кеп. Сөз бостандығына шектеу жоқ. Біз құқықтық елде өмір сүреміз. Сөз бостандығына шектеу қоймаңдар. Жоғардағылар, сөз бостандығына шектеу қоймаңдар. Халқымызды жинауды тоқтатыңдар. Біздің конституциялық құқығымыз, біз өз ойымызды өзіміз ашық айтуға құқығымыз. Сөз бостандығына шектеу жоқ. Жер үшін, ел үшін. Сендер қашан рұқсат бердіңдер? Соңғы рет айтшы. Қашан рұқсат бердіңдер? 2016-тан бері біз сұрап жатырмыз, бердіңдер ма? Макс Бақаев бауырымызға бостандық талап етемін. Сөз бостандығына шектеу қоймаңдар.
Митинг туралы заңның күші жоқ қой, дұрыс па? Конституцияда бар. Жоқ, атасын қозғамайды дұрыс па? Конституция бойынша қой, біз конституция құқымыз қол. Жергілікті органда сонымен жүреді, заң аттамайды еш уақыт. Жоқ, неге екі күн қалғанда бері жергілікті орган заңмен жүретін болса? Біз сотқа беріп жатырмыз ішіне. Не, заңмен жүрсе біз неге сотқа береміз, айтыңызшы? Неге түсіндіріп айттым? Не айттым? Заңгер түсіндіріп айттым. Кім заңгер? Білмейміз ғой, келді де гражданкамен келді де біреу. Кім заңгер? Сіз ба заңгер? Сіз қай ненің заңгерісіз? Қалалық әкімдіктің заңгерісіз ба? Кім есіміңіз кім? Жергілікті орган рұқсат берген жоқ дейді. Әділбек, фамилияңыз ба? Әділбек, иә. Енді біз өткенде 5 күн қалғанда беру керексіздер заң бойынша. Неге 2 күн қалғанда бердіңіздер бізге? Сіз заңға бағынбайсыздар ма? Қарастырып отырмыз. Не қарастырып отырсыз? Заң бұзып отырсыздар ғой негізі. Бізге керек емес, әкімшілікке керек емес заң, бізге керек емес. Ертең ішіне сотта берсең. Ішіне келесі құдай алса сотта жолығамыз ішіне. Не айтасыз сол кезде? Бесін қағанды беру керексіз заңды да? Сіз бізге түсіндіру керексіз халыққа. Заңда қай жерде жазылған? Адам ішіндегісін айтып қой, рұқсат жоқ деген. Жоқ, жоқ. Қай жерде жазылған? Жиналыс, пикет осы. Мақұл ғой, мен тойда 500 адам жиналады да, не ақсында тойды рұқсат бересіздер? Ол да пикет сияқты ғой. Ол да айтады ғой, өзі ойнайды. Ол адам көпшілік емес па? Өзің ойнайды. Өзің тойда барып жатқан жоқсың ба? Ойын өзің айту қылмыс емес. Бір әке шешең айтты ма, барып осылай халықты үйрет, ақыл үйрет, сен сол жасқа жеттің деді ма? Заңды күшті біледі екенсің. Дұрыс айттыңдар, Қытайға құл болар едіңдер сендер. Қазір Қытайға құл болып жүрген болар едіңдер бәрің. Егер 2016 жылы осы кісілер шығып, жерге мораторий жариялатпағанда, бәрің құл болар едіңдер осы уақытта. Дұрыс. Макс Боғаев, Макс Боғаевқа бостандық талап етемін, Макс Боғаевқа. Бозадыңдар, түрмелерде жалған айыптармен жатқан азаматтарымызды шығарыңдар, босатыңдар. Олар ел үшін, жер үшін отыр. Ертеңгі күнгі ұрпағымыздың болашағында ойлаңдар. Жоғарыда ағып отырғандар. Ұрпақтың болашағына балта шаппаңдар. Қол сұқпаңдар ұрпақтың болашағына. Елімізді, жерімізді тонап бітірдіңдер. Қаншама инвесторларды кіргіздіңдер. Елімізде, халқымызда бір тиындық пайдасы жоқ. Қалғымыз бейшара күйге түсіп кетті. Мынандай намыссыздар сол жоғарыдағы диктаторды, жоғарыдағылардың жемқорларды, мынандай намыссыздар мүддесін қорғап жүр. Біз бұларға халық болып, салық төлеп, форма кигізіп жатырмыз. Біз бұларға жалақы төлеп отырмыз. Я, бұлар біздің сөзімізді тоқтатып, мына қазіргі жоғарыдағылардың мүддесін қорғап отыр. Макс Боқаев, бауырымызға бостандық талап етемін. Бостандық. Бостандық. Бостандық, Макс Боқаев, бауырымызға. Бостандық, Макс Боқаев, бауырымызға. Бостандық. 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 Сөз бостандығына шектеу жоқ. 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 Полиция халықпен бірге болыңдар. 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 Полиция, халықпен бірге болыңдар. Нариман, халықпен бірге бол. Халық, халық, елім, халқым. Нұржан айтып кетті ғой, полиция бізбен бірге деп. Мен бүгін жан-жақ қараңдар қуанышты, полициямен бізбен бірге айналамызда. Біреулері формасы киіп үлгермеді, шауып келді. Бізді қорғаштап, дұрыстап, біздің сөзді тыңдап жатыр. Біздің енді сәл шынымен халық құттықтауымыз ұрып кетпесін дегенді. Ал енді мынау Макс Боқаевты айтайын. Назарбаевтың өзі сол жер жайлы сатылады деген сөз шыққан кезде оны мен шығарған жоқпын. Оны кінәлі мынау Асылжан Манпеев, мына кінәлі премьер-министр, менің білген жоқпын. Осы
Камал баткан Макс Богайтын халық көтерілген кезде солардыкы дұрыс. Бұл жер сатылмайды, жалға берілмейді деген уәдесі бар еді. Сонда шешім шығарып 3 жылға мораторий берген. 3 жылға мораторий беріп сол заңды дұрыс деп халықтың айтқаны дұрыс деп Макс Богайтын дұрыс болса не деп жабылды онда? Не үшін қамалды? Істемеген қылмыс үшін ба, или халықты қоятқан үшін ба? Или төбедегілерге білмеген нәрсесін жеткізген үшін ба? Не үшін қамалды? Жағыз Макс Бакаевымыз қаншада? Мұны артымызда формадақ, мұны бізді қорғаштап тұр, молодцы. Осылар болмақта не істер едік біз? Жанашырлығы. Иә, жанашыр. Дұрыс жігіттер, рахмет. Ал енді мынау, Макс Бакаев дейміз, қазір кеше ғана Беляшты шығарып, 7 жыл бойы Қытайдың қазақтарын қорғамаңдар деп, сондай условиямен шығарды. Сонда 7 жыл бойы қазақ қорғамағанда ол біздің мемлекет, төбедегі мемлекеттің істейтін нәрсесін өзі мойнына алып істеген жоқ па бір тиын алмай? Не, біздің мемлекет қаяқ қарап отыр сонда? Біздің мемлекет істейді, неге халық істеу керек, сол үшін неге халық сотталу керек? Не үшін мынандай, біз мына қазақтар не үшін басып жатыр? Неге айлық аз, неге мынандай? Кеше ғана біздің Назарбаев пен президент болмаса да бір жақсы енді 80-ге келеатыр, ақсақалдың әңгімесін айтты. Екі сиырдан алыңдар, микрокредит алыңдар дейді. Ал прокурор келеатыр. Кімге береді екен документін берейін, мына жігіттер маған берсеңіздер, қазір беремін документімді. Саламатсыздар. Айтпаса боламыз. Тыңдап алайық. Сіз кім айта беріңіз? Тыңдап алайық. Шымкент қаласы прокуратурасының көмекшісі, Абай ауданының прокуратурасының көмекшісі Алекеш Қани болады. Осы жиналып жатқан мән-жайды бұлай білейін дегеннен деуші. Тыңдатсаңыз сонда. Мен айта берейін, ә? Айта берейін, тыңдасаңыз. Тыңдасаңыз түсініңізге. Прокуратура деген сөз ол заңды жақсы білетін орган деп ойлаймын мен, надзирающий орган, халықты. Заңды қадағалайтын орган, иә. Заңды жаңа бұзушылықты жаңа дұрыс емес шешімдерді бұзады, апелляция береді, сондай нәрсе ғой, көп нәрсені біле бермейміз, бірақ мына Макс Бокаев Қытайға жер сатылмасын деген, оны Назарбаев қолда өз заң шығарды, жер сатылмайды деп. Мына кісі не ақ сотталып отырған прокуратураны сұрауға болады ма? Енді ол бойынша өз лауазым мекемелері бар, сол жерге шағымданып қазір сіздер мына жерде айтып правамыз бар ғой. Бар, бар. Оны былай айтып отырмын, негізі заңды болу үшін сіздер әкімшіліктен керек жоқ. Ондай тұрыстан айтпай ақ қой. Байыр мырза. Егер де сіз берілмеген жағдай, сіз осылай тұрып не істей алмайсыз. Мына жерде негізі сіздердің іс әрекеттеріңізді 480-ші бабының әкімшілік құқық бұзушылығы. Сондай талабын бұзып отырсыз. Қазір таңда негізі сіздер өтініш, сіздер тарқаңыздар, бәріңізді тарқаңыздар. Атыңыз кім дедіңіз? Ғани болады. Ғани, Ғани кім айтпайды? Өтініш, сіздерге тарқаңыздар. Егер де сарқамаған, аксөлеп болайыншы, бүгін айналайын. Егер де тақырмасаңыз, егер не болды, әкімшілік құқық бұзушы 480 бабына тартыласыз. Ол бұзу. Негізі болады. Егер де мен сіздер келсем, егер де босатсыз, заңсыз деп сіздер есептейтін болса, сіздер арнайы мекемелер бар, жоғары соттар бар. Шуламай. Жазыңыздар, сол заңды шешіп қабылданады. Абылай жиналған ол дұрыс емес. Шуламай. Мен жиналса шешіп адам. Тыңдаңыздар. Шуламай. Болмайды. Жоқ, тойға да бар болмайды. Сізге, мен сізге бір сұрақ. Жоқ, бір сұрақтар қояйын мен сізге. Мен өз басым осы әкімшілікке, қалалық әкімшілікке 4 рет арыз бердім. 4 рет. Жауабын алдың алып шығарсыздар. Жауабы тек қана мына ремонт, қаны мына жерде ремонт. Қаны ремонт істеді. Мына Абай саябағында ремонт істеп бермегендер. Жас балдардың ремонт жүріп жатыр. Ой, күлкі. Жоқ, қаны заң. Қаны заң. Қазақстанда заң жоқ, заң жоқ. Ескерттік, енді ескерттік. Енді заң сұрағына қайтарсаңдар. Мен сұрап алайын. Сізге сұрақ. Онда біздің домға барайықшы, біздің домға артынан бармаңыз, сояққа барып жиналамыз. Артынан барсаңдар, үстеріңізге жазамыз. Потому что вы уже превышаете заңды біздің жазған арызымызға рұқсат бермесе де білмейді бермесе. Мен айтып түсіндірсіз. Намыстарыңды сатпаңдар. Ей, намыстарыңды сатпаңдар. Қандай қазақсыңдар? Намыстарыңды сатпа. Ей, бір диктатордың мүддесі үшін намыстарыңды сатпа. Халыққа қызмет ет! Қорғап жатсыңдар ау бізді емес. Халыққа қызмет етіңдер! Бір диктатордың мүддесі үшін намыстарыңды сатпаңдар! Полиция Қытайға жұмыс істеп жатыр. Халықты ойлаңдар, халықты кішкене! Бір жарым мың адамға төбе салайын деп жатыр Қытайда. 53 завод кіреді, 53 заводтан кейін ары қарай 500 завод кіреді. Сендер қандай адамсыңдар? Сендерге мына форманы киіп жүрген! Осы халық сендерге
формальки из якалов. Полиция диктатор, ты будешь чин. Халкамыз гатыр үшін дәрдер. Халкамыз гатыр үшін дәрдер. Тотасындар қоғыр сүргіндер. Ауызын жай беріп өлмейді. Ауызын жай беріп өлмейді. Ауызын жай беріп өлмейді. Ауызын жай беріп өлмейді. Халқа қарсы шығып, халықтың салығымен жалақы алып отыра сендер, жалақы алып отыра, өз салықтарға қарсы шығып отырсыңдар, сендер адам емессіңдер. Сендер адам емессіңдер, сендер қорқақсыңдар бір диктатордың мүддесі үшін, сендер өз салықтарға қарсы шығыңдар бір диктатордың мүддесі үшін. Ертең әкесі. Ал, Назарбаевтың 2030 бағдарламасын айтайын. Астасынан қалаптар. 50 олигарх бар. Соның есептерін 30 миллиард доллар. Назарбаевтың 2030 бағдарламасы осы. Ұрпағымның болашағы үшін. 2008-де кризис болғанызды, кризис болғанызды. 2008-де болашағы үшін. Кризис деп. Сол өзі 110 миллион долларға қызынан Испаниядан үй алды. Оны қымалдың, біз артамыздан алды оны. Жалған айыппен жатқандарды босатыңдар, халқымызға тыныштық беріңдер. Мен өз ұрпағымның болашағы үшін. Әкімшіліктен келді. Мен кеше 80 миллион доллара қызына үй алды. Кімнің шасын алды? Бизнесмен мен үй алды. Менің ұрпағымның болашағын мәпейлік пен мен көре алмаймын мұна жүйемен ұрпағым болашағын. Оны кім бөлі? Қақай разымыз. Сендерге ата-аналары қандай тәрбие берді? Абдуллин. Өзіміздің активистіміз елім деп, жерім деп көріп отырсыз қандай жағдайда отырған. Мына арада айналғаннан әрі толық полицияда. Осы полицияның, осы деп атқан полицияның жерден ұлғыздарының не деп ақыл айтады, келешекті не деп қазіне айтады. Сонда ертең 50 жылда ел жаңарады дейді бәріміздің жерде. Ертең 15 жылда тағы ел жаңарады. Сонда мынау билік өмір бақи тұрмайды бұл жерде. Билік ауысқан кезде не айтады халыққа, не деп айтады бұлар? Мынандай. Қас прокурор келді, өтірік сылтаулатты. Айтып кетті, ірім жасады ана, біреуге бар тойға барып 10 мың тастап кетесің ғой, көрініп сайып қаласың ғой, сондай бір істеп. Әкімшіліктен келді, жас мұң боқ балдар заңды білмейді. Болмайды дегенді үйреніп алған. Бір бап, екі бап дейді, басқа ештеңе білмейді. Сұрақ қойсақ қашып кетеді. Сонда бұл ештеңе білмесе, бұлар не үшін жұмыс қалып жатыр? Бұлар қалай прокурор болып жүр бұлар? Анау, Назарбаев айтады сөзін. Анау, біз қарыз емеспіз. Үкіметке беруге екі сиыр кредит алды. Сендер қарызсыңдар. Сен анау 50 олигархтың 30 миллиард доллары бар да мысалы. Олар бізден соны ұрлаған кезде бізден сұрар ма? Назарбаевтың офшорда, Кипрский офшор, Виргинские острова, Американский, Швейцарский, Панамский остров, все это на 160 миллиардов долларов офшор, это Назарбаева. Ол бізден сұрақсат сұрады ма? Ал енді қараңыздар, ел. Мынау қазір қамалып жатқан Мұхтар Жакешевті, Әбілязовты бәрі қалып жауап болып отыр, иә, қамалып жатыр, қашып жатыр жан жаққа. Сұрақ. Осылар жаман болса, солардың бәрін басында жұмысқа шақырып, біздің президент емес пе, Назарбаев емес пе, солар жұмысқа алған. Сонда олар жаман болса, өз президент ретінде көрмеген ба или білмеген ба? Ал білген болса сонша жыл істепті ғой. Жұмыстан кеткеннен сырт халық жауы болып шыға келді ме? Бәрімізге соны істеп отыр. Сонша адамдар шығалған, бір кішкентай адамдар. Ятпы бұлар. Ал енді білмеймін, қазақтар, мына Шымкенттің қазақтары, жігіттері особенно. Ояныңдар. Қазір анау баяғыда анау мемлекет жазады ғой, әйел мен еркектің арасында теңдік деп. Қой да бірдей жүрмейді, бірақ біздің еркектеріміз артта жүр. Е форма киіп жүр, е артта жүр. Алдымызда әйелдер, қыздар енді намысты нәрсе айтқым келмейді да. Шығыңдар, балдар, іштегілерің бар болса айтыңдар, қорқа бергенде қоянды да қорқыта берсең қасқыр болады дейді. Намыс деген ойланатын шығар енді, білмеймін мен. Ары қарай енді айта алмаймын ештеңе. Бұл жерде Мұхтар Әбіләзовтың қатысы жоқ. Мұхтар Әбіләзов мен танымаймын лично. Қолдамаймын. Бұл жердің бәрі сондай ау, ешкім қолдамайды, ешкім неғылмайды. Бұл жерде ол тек қана ДВК емес, басқа халықтың не бар, оны ДВК астана. Қарапайым халық десеңші. Иә. Қарапайым халық қой. Қарапайым халық қой. Бірақ оның дайты отырған дұрыс негізі, оны біле дұрыс бар. Оның программасы дұрыс. Оның программасы. Бірақ оның программасында екі сиыр алып, байып кетесің деген жоқ. Жоқ, жоқ ондай. Ассалаумағалейкум.
қазақ елі, қазақ халқы. Мына бүгін Шымкент халқының белсенділері болып шығатын себебіміз. Макс Боғаев ағамызға және Мұхтар Жәкішевке, Арон Атабек барлық ағаларымызға бостандық тілейміз. Олар халық үшін солай саяси заключенный болып, бәрі қамалып отыр. Халық үшін. Олар өз үшін емес, өз мүддесін емес, өз байлығын емес, өз қалтасын ойлаған адамдар емес. Олар халық деп шығып қамалып отыр. Халық деп шыққаннан кейін сол халықтың өзі ақтап алу керек деп ойлаймын. Үйінде отыра бермей, телевизор соткын шұқылап, диванда жата бермей, ей, бостандық беріңдер ағаларға, інілерге, міне шығыңдар деп талап етіңдер. Талап ету керекпіз біз. Намыс болу керек біздің әрбір қазақ ұлтында, Қазақстанның бүкіл халқында намыс болу керек. Жата берудің қажеті жоқ. Үкімет жағдайды жасасын. Анау мынау деп бағана кешеде айтылып отыр ғой, екі сиыр деп болмайтын әңгімелерді айта бергенше халықтың, бүкіл халықтың жағдайын жасасын, болатын нәрсені істесін. Өтірік реформалар, өтірік 2050 деген бағдарламалар керек емес. Қазірден бастасын. Жасайтын бағдарламаны қазірден жүзеге асырсын. Асырмаса үкімет талап ет, үкіметке халық талап етеді. Бұл тоқтамайды бұл. Халықтың көзі ашылып жатыр. Бара-бара халық үкімет деген сеткізеді, халық деген сеткізеді. Аты жөн, мен Шымкент қаласының тұрғыны Көшербаев Данияр. Так, сөйлесеңіз ба? Жақсы сөйлеймін. Кімдер бар айтады? Сөйлесің ба? Сөйлесің ба? Сөйлесің ба? Сөйлесің ба? О, Мұрат сөйлесе. Айтатын айтты. Айтатынды айттық. Жеңілдеп қалдыңыздар ма кішкентай? А, кстати, мен бір мынандай сөзім бар. Айтып болсын, давай. Мұхтар Жәкішевке бостандық. Барлық саяси тұтқындалған азаматтарға бостандық талап етеміз. Бостандық. Қолдаймыз. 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 Жүрек тазалығында қолдайды. Қашқындар, қорқақтар. Ал, айта беріңіз. Алло. Министр Абил Касымов бар ғой, оның әкесі Алматы облысының әкімі болды, дұрыс па? Депутат болды. Назарбаев Анамұлы сол баласы, мысалы министр болды. Ал Сапарбаевтың баласы да айтайық. Қазір ол Алматының бір районының, мысалы Еңбекші сияқты бір районның әкімі болып жатыр да, мысалы. А кто его продвигает? Отец продвигает. Мына Бишенбаев, ректор. Өзі ректор, әке баласы министр болды. Бұның коррупция, оның бәрі коррупция. Біз айтпай ақ қояйық, бұл адамдар көріп отыр ғой. Так что бұл жерде шырп біткен жүйе. Аня ол анау, мысалы депутат, мысалы егер сендерге не керек болатын, диалог болатын болса, өкімет ешқашан диалогқа бармайды, потому что как саяси банкрот та бұлар. Егер 40 мың емес, как Зеленский болса, 10 адамнан партия құрайтын болса, тасталқан шығып кетеді. Олар ешқашан 40 мыңнан түсірмейді. Әкімдерді демократиялық путеммен ешқашан таңдамайды. Одан кейін ол власть кетеді, содан кейін қорқады олар. Жақсы, рахмет. Билік оңбайды. Айтатындар бар ма тағы? Мен екі ауыз айтайын. Ал, екі ауыз айтсын ба, прямой эфирді, тікелей эфирді аяқтаймын мен. Сөйтіп талқылайық. Ассалаумағалейкум, Қазақстан азаматтары, азаматшалары. Мен саяси қуғын сүргінге ұшырап жатқан Қазақстан азаматтарына өзімнің қарсылығымды білдіремін үкіметке. Себебі міне Макс Боқаев, Арон Атабек, Жәкішев бәріне бостандық талап етемін Қазақстан азаматы ретінде. Не болып жатыр бұл өзі? Бәрін ойына келгенін соттап, ойына келгенін қамап. Бұл не заман болып бара жатыр? Ертең мен бала шағам ұрпағына алаңдаймын. Менің бес бала шағам бар. Ертең оларды да солай қамай ма сонда? Мен ондайды болдырғым келмейді. Себебі мен жайнаған тамаша Қазақстанда, көгендірілген коррупциясы жоқ Қазақстанда өмір сүрсе деймін мен бала шағамды. Бәрі сатылып кеткен, пайдалы қазбалары сатылып кеткен Қазақстанда өмір сүргенін қаламаймын мен. Қазақстан азаматтары, сіздер де талап ету керексіздер. Ертең сіздердің болашақтарыңыз. Қазіргі байлықтарыңызға сенудің қажеті жоқ. Біздің ұрпағымыздың болашағын, келешегін ойлайық. Саяси қуғын сүргінге ұшырап жатқан адамдардың бәрін босатуын талап етемін. Қазақстан азаматы ретінде. Қазіргі билік отставкаға кетуін талап етемін. Қазақстан азаматы ретінде. 32-ші бапты пайдалана отырып, 1-ші бапты пайдалана отырып, заң вообще орындалып жатқан жоқ бізде. Тек қана қарапайым халықты қанау, қанау және қанау болып жатыр. Не бардак? Медицина платный. Жоғарғы оқу орны платный.
біздің пайдалы қазбаларымыздың ақшасы соларды оқытуға жетпесе, біз неге онда еркек болып басымызды көтеріп жүрміз? Мына көпбалалы аналарымыз сотта батырық, енді не болады біз онда? Енді кемпір мен шал аналарымыз басқа кім қалды соттамаған? Енді 6 жасар баламыз соттайық енді, 8 айлық баламыз соттайық, анасымен қоса соттағаннан кейін. Азаматтар, ояныңдар ол. Бұл бейберекет әрекет бұндай болмау керек. Ертең осы милициялардың да балдарын соттайды, осылардың немерелерін де соттайды. Бұл билік осылардың полковник, майор, генералдардың да балашағын сатып жатыр. Солардың балашағын болашағын сатып жатыр. Шетелде өмір сүремеген жоқ олардың балашағалары. Мен шетелде өмір сүргім келмейді, балашағым да өмір сүргім келмейді. Тамаша өркениетті Қазақстанда өмір сүргенін қалаймын мен. Әттең халық қорқа береді, қорқа береді, шығу керек, батыр сәл кішкене намыстану керек адам деген. Бұл не бейберекет бұл? Халықты қорғамайды. Бір таң қалатында біздің қазақтарда да тойда айтуға сөзіміз жоқ бұдан басқа. Шешең десе болып келіп төбелесіп кетеді, намыстанып тоқта десе ана ажырататын адам күш жетпей қалады. Мына жерде кән сол тойда жүретіндер қаяқта? Қорқақтар. Ал намыстан. 21 мың теңгеге 21 мың куәлік сұрайды. Олар полицияда қазір. Қазір екі сиыр ал дейді да, кредитке өзім банкісінен да, ертең екі шошқа алып бағыңдар дейді. Мен таң қалмаймын мынандай ақылмен да. Қазақтың тұқымыны қазіргі жүйе, қазақтың тұқымыны тұздай құрту олардың мақсаты. Иә, дұрыс айтасыңдар. Құрметті қазақ халқы, түсініңіздер. Біздің тұқымымызды тұздай құрту бізді мәңгүрттендірді әбден. Неше түрлі нелерді салды. Мына шоуларды ұйымдастырып жатыр неше түрлі. Мына телевизорларда, теледидарларда неше түрлі сериалдарды көрсетіп, біздің қазақты мәңгүрттендірді. Біздің ғұрып әдетімізден айырып жатыр. Ояныңыздар, көздеріңізді ашыңыздар қазақтар. Намыс қайда? Намыс. Намыс деген қайда? Ояныңыздар, бізді ертеңгі ұрпағымыздың болашағына балта шауып жатыр. Милиция жәрдем береді соған. Соған мына полиция қызметкерлері. Сіздер де көздеріңізді ашыңыздар. Сіздер де халықтың баласысыздар, халықтың ішіне шықтыңыздар. Кеше Назарбаевтың айтқан сөзін естімедіңіздер ме? Балашағын мен өкімет үшін туған жоқсың. Сұрап туғың керек. Өзің үшін тудың. Өзің бақ деп. Сіздердің аналарыңызға сөз тигізді. Аналарыңызға, біздің аналарымызға сөз тигізді. Не деген соншалықты ұйқыбас халықсыздар. Тұрыңыздар, ояныңыздар. Дұрыс айтасыз, өте дұрыс. Қазір кеше, например, Назарбаев айтты да, екі сиыр алыңдар деп. Ол президент емес қой, президенттің кеткен жоқ па? Қандай хақысы бар халыққа қалай өмір сүруге ақыл айтатын? Ақылды болса әперсін, көрсетсін. Кеше өзі ол Отан партиясының жаңа Нұр Отан өзінің партиясының бастығы екен. Совет Безопасностьтың бастығы екен. Почему ол президенттің обязанностьін соның орнына сөйлейді? Неге ол соның орнына бізге указывать етеді? Біз не Нұр Отанның ішінде өмір сүреміз бе не? Или біз осы өмірмен член Нұр Отан партиясымыз бе не? Ол президент өзі сөйлеу керек. Бұл жерде Совет Безопасности бұл халыққа көрсетеді. Дай-дай сұрай бересіңдер. Біле кіміз? Кім Назарбаевтан сұрап жатыр? Біздің өзіміздің елдің өзіміз ақшамызды өзіміздің дүние өз мемлекетімізден Назарбаевтан сұрап жатқан жоқ ешкім. Осыншама күйіп пісетіндей не өткізіп қойғаны бар екен? Дұрыс айтасыз. Совет Безопасности болса арыстағы жағдай неге жарылады? Неге соған жауап демес онда ол? Прямой соның обязанности. Не қарап отыр ол жарғызып қойып табиғи апат деп? Неме бұл көзбояушылық бұның бәрі? Не деген заман болып кетті бұл өз айналайын ол? Далада жатып билеу керек. Бұл Совет Безопасности арыс жарылып кетеді, пәленбай адам қайтыс болады, оған жауапты ешкім жоқ. Одан кейін мына шеруге рұқсат бермейді қайта-қайта. Прокурор келеді, жауап бермейді. Ол қандай болу керек? Заңда жазылған жоқ па? Акиматты барып жаңағы алдын ала айтып кету керек. Мына күн жиналайын деп жатырмыз. Мирный шествие осындай деп. Олар бұрып жібереді. Ол оны жазған өздері, біз жазған жоқпыз. Енді Акимат келіп прокуратура келеді бізге сондай сөзді айтады. Болмайды деп. Онда бізге рұқсат бермеген себебін таппаған адам неге прокурор бізге айтпайды? Кім сіз? Кен жазыңдар маған арыз деп. Айтпайды ғой ондайды. Қарға қарған көзін шұқымайды дейді ғой. Бұлар қазіргі таңда бір-бірін көзін шұқымайды болып кетті бұлар. Қарға қарған көзін шұқымайды дегенде. Бірін-бірін артын жабады. Бірін-бірін. Біз Акиматқа мен өз басым 4 рет арыз жаздым. Бізге өз ойымызды ашық айтайық, жоғарыдағыларға жеткізейік. Талап етейік, халқымыздың әл-ауқаты күннен күнге төмендеп бара жатыр. Жеткізейік деп 4 рет бардық ана Акиматтағыларға. Олар отырып алып, сұмырайып олар отырған. Олар халыққа қарсы. Олар халыққа қызмет етіп отқан жоқ. Олар өздерінің жеген ішкенін ақтап отқан жоқ. Біз не үшін салық төлеп отырмыз? Халық, мынанша халық не үшін салық төлеп отыр? Айтыңыздаршы. Егер біз салық төлемейтін бір жағдай болатын болса, көлікке болсын, басқаға болсын,
куып жүрүп анау сот орундоочулар үйлөргө барып жүрүп төлөтөдү сону. Неге энди калкка кызмет этпейди булар? Мына турган милициянын форма турган халкты жаман, мына милициянын халкка жаман көрсөтүп койду. Каз формада жүргөн адамдарды көрсө халк жек көрөт. Жаман көз менен карайт. Уже татабо канны сиңдирип жиберди. Осылар крайне кылып халк менен согуштурып атыр осыларды да. А хотя булардын айыбы жок. Булардын катышы жок реально келгенде. Баарын бален-бен бүлдүрүп аткан төбөдөгүлөр. Булар офшорго чыгарып аткан жок миллиарддап. Булар ачык исполнитель. Эрген мына коргоо саласы, урматтуу коргоо саласы силерге тагы да айтайынчы. Силер халктын баласысыздар, халктын арасынан чыктыңыздар. Силердин миндеттериңиз халктын кугун коргоо, силердин миндеттериңиз. Эрден мына жогордагы отурган жемкорлордун баары бир жагдай болатын болса, Кудай сактасын элимизде качып кетеди баары. Бизге элимизге тынчтык керек. Өзүбүздү осындай кичине бейбит черуу менен, бейбит өзүбүздүн сөз босандыгыбыз менен айтып жогорго жеткизейик. Биздерге мүмкүндүк бериңдер биздерге. Биз жеткизейик, айтайык, халк менен санасын бийлик. Эрден сиздер каласыздар халктын арасында. Бостон боска. Сондуктан жогордагылардын мүддөсүн коргоодо токтотуңуздар. Коюңуздар алардын мүддөсүн. Халк жагына өтүңүздөр, халктын мүддөсүн коргоңуздар. Жогордагыларга айтыңыздар, жеткизиңиздер. Халк шуулап атыр. Биз халктын арасында жүрмөз, көрүп жатırбыз. Канчама жетим балдарыбыз жүр. Канчама мынау казак сотталып кетип атыр. Аналарыбыз көчөдө жүр, канчама аналарыбыз. Канчама кыздарыбыз жүр жезөкчө болуп. Жокчулук, жетишпөөчүлүктүн кесиринен сонун баары, ойлоңуздар. Канчама мына азаматтарыбыз камалып жатыр, алаяктык зорлук, зомбулук менен кылмыш менен айланышып кетти. Ол неден? Онун баары жетишпөөчүлүктөн, жокчулуктан. Жокчулуктан. Эгер баары дүйнөбүз жетип турса, бизге эмне керек бар мындай жерге шырылдап чыгып? Эркин адамдар эмеспиз биз. Биз урпагыбыздын болочагы үчүн чыгып жатırбыз. Азыркы режим менен, мына жүйө менен биз урпагыбыздын болочагын көрө албайбыз ар карай. Жок урпактын болочагы. Мына турган сотрудниктердин өздөрү өздөрүн бастыктарынан өздөрүн көлөңкелеринен бир-биринен коркат, сөз ап бара алмай. Бир-биринен коркат, арыз жазат деп. Пенсияга чыкканда баары мойундап атыр, сондай шындыктын баарын ашып тастап атыр. Мынаны бир-биринен коркат, бирнага сөйлөшүүгө коркат. Булар эртеңки күнү тегине караңдар, каяктан чыктыңдар? Ошол жерден чыктыңдар, акечелериңде баары ошол жерден чыкты. Эртең кайтып каякка келесиңдер? Ошол жерге келесиңдер. Өлгөндө да ошол жерге жерленесиңдер. Ойлоңдор эртеңки күндөрүн. Алашагыңдын абройуна эле. Бизлер текти калктын урпагыбыз, текти калктын урпагыбыз. Бурун кандай эле. Ия. Каны биздин тектилигибиз. Ха. Урматтуу казак халкы, биз текти калктын урпагыбыз билсеңиздер. Каны биздин тектилигибиз. Каны биздин намысыбыз кайда? Намысыбыз. Теке болуп кетти. Ия. Намысына ер азаматтар, намыс кайда? Намыс. Алда нанга сатып жедиңдер ме намыстарыңды? Бояныңдар, көздөрүңдү ачыңдар, талап этиңдер, талап коюңдар. Мына казиргі сум режим, мына сайкал саясат биздин. Талап этпесең иштеге халыкка карамайды булар. Талап этиңдер чыгып. Бул мемлекет даже казыр экономиканы калай көтөрүүндө, эмне иштеүүндө, кандай программа жазууңда, алдыга эмне иштеу керегинде эчтеңе билбейт. Эч кандай нормалдуу программа, экономический подъем, эч кандай. Агайын, осы менен мен тікелей эфирімді аяқтаймын, себебі телефонның қуаты бітіп атыр. Сау болыңыздар. Осындай акцияларда, митингілерде жолығайық, бейбіт. Бұл заң бұзу емес, бүлік шығару емес, азаматтардың өз ойын айтуы керек, азаматтар әрбір азамат. Намысы бар, білімі бар, кішкенте азаматтар өзінің ойын айтуға ешқандай шектеу болмауы тиіс. Ал жақсы, сау болыңыздар, мен аяқтаймын.